Бүгін парламент сенатында салық салу және бюджет заңнамасын жетілдіруге қатысты заң жобалары мақұлданды. Заңдағы өзгерістер бойынша арақ пен темекі өнімдерінің салығы 2 есеге ұлғаяды. Осыған сәйкес сенаторлар арақтың көлеңкелі бизнесі күшейіп кетпей ме деген алаңдаушылықтарын білдірді. Өйткені қазірдің өзінде арақ өнімдерінің 40% көлеңкелі экономикаға тиесілі екен. Заңды алып келген экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев осыған орай салық комитеті бұл бағытта лицензия беру нормаларын өзгерткелі жатқандығын жеткізді. Яғни бұған қатысты арнайы заң жобасы дайындалып жатыр. Бұл құжат мәжіліске 1 желтоқсанға дейін енеді. Екіншіден, көлеңкелі экономикаға қатысты жауапкершілікке қылмыстық кодекстегі кейбір нормаларда күшейетін болады, дейді министр Ерболат Досаев.